Кадрдағы адам елбасының Астананы жасыл желекке айналдыру тапсырмасын орындап жүрген бірден бір ресми тұлға. Жасыл аймақ қазыналық кәсіпорынның директоры қыз зорлады деп сотталған ұлының кінәсіздігін дәлелдемек. Болған оқиғаны ол жұмыстан қуылғандардың өзінен өш алуы деп түсіндіреді. Олар енді өзінің жаңа отыратын орындарынан қорыққан көбі. Қай құқық несін мекемесін алсаң да. Маған қарсы жасалған шара негізі бұл. Екі жарым жыл бұрын жасыл аймақ қазыналық кәсіпорны директорының ұлы досымен бірге қызды зорлады деп айыпталады. Қыздың әкесі бас прокуратурада үлкен қызметте болғанына қарамастан күдіктілердің ісі созылып, олар бостандықта жүреді. Шенеунің ақыр соңында өзі де осы жағдайдан жұмыстан қуылған туралы баспасөз арқылы хабарлаған болатын. Сотталған баланың лауазымды әкесі бұл іске журналист Валерий Сургановты да айыптайды. Оның ойынша инсайдермен жобасының жетекшісі айыптаушы жақпен бірігіп сотқа қысым жасаған. Валерий Сурганов өз кезегінде ірі шенеуніктің ұлының қыз зорлағанына сенімді. Мне никто не может запретить. Істі сотталушылардың мүддесіне қарай жүргізген судьяны сынауыма ешкім тыйым сала алмайды. Менің сыни мақалаларымнан соң ол іс жүргізуден бас тартты және осы арқылы солардың пайдасына қарай іс жүргізген жанамалай аңғартты. Она заинтересована была. Биыл күзде өткен сот шешімімен 6,5 жылға сотталған Жұматай Сүйіндіковтің ұлы жазасын жалпы режимдегі колонияда өтеуде. Оның сыбайласы 8 жылға сотталған. Астананы көгертуге үлес қосып жүрген Сүйіндіков екі сотта жеңілгенімен баласының кінәсіздігін кассациялық сотта дәлелдемек. 2,5 жылдан бері бұл іс туралы неге тіс жармай келгенін ол қолының тимегендігі мен ағайын туғаннан ұят болады деген ұяңдығымен түсіндіреді.